Қайырлы күн, көрермен, жігіттер қауымы мереке құтты болсын. Отан қорғаушылар күні. Әскер деген бір таусылмайтын әңгіме ғой шықты. Ол жақтың жазылмаған өз заңдары бар еді ғой. Мысалы, әскерге барып келген ағаларымыз міндеті түрде татуировка салдырып келетін алмас. Ана, әскерден келгенше күтем деп айтады ғой қыздар, сол қыздардың аттарын жазып алыпсыз. Айтпайтының жоқ, негізі рас. Енді ол рас нәрсе. Татуировканы ғой, әскерге барып келген ағаларымыз айлап үстінен сол әскери киімін шешпей жүріп алушы еді. Сондағысы әскерге барып келдім деген мақтаныш баяғы. Сөзіңнің жаны бар. Расымен ол кезде әскерге бару ер азамат үшін мәртебе мақтаныш еді. Қазір әскер десе, ат тоңымызды ала қашамыз. Неге? Әскерге кеткендер тірі оралмайды деп қорқамыз. Бәлде қазір әскерде бұрынғыдай тәртіп жоқ па? Біз көрермендеріміздің арасында сауал тастап, сауалнама жүргізген едік. Дәл қазір қорытындысын көрейік. Балаңызды әскерге бересіз бе деген сауалға бір сағаттың ішінде көрермендеріміздің 72% иә деп жауап беріпті, ал 28% жоқ, мен әскерге баламды жібере алмаймын депті. Қазақ қарулы күштерінің қауіпсіз екеніне сенесіз бе деген сауалға иә деп 59%, және жоқ деп 41% беріпті. Бұл сандардың қалай өзгеретін біз бір сағаттан кейін байқайтын боламыз, ал бір сағаттан не айтамыз? Қазір мен алдымен аңдатып оқиды. Отан қорғаушылар күні қарсаңында өрт сөндіруші Айан Бауыржанұлы қандай ерлігі үшін президенттің қолынан марапат алды. Ал бүгінгі бір қонағымыз Ғалия Манова ұлымды әскерге жібергеніме өкінем дейді. Неге? Әскерге барудан жалтарғандарға қанша айыппұл салынады? Қазбат жауынгерлік іс-қимылдар және бітімгершілік операциясының қатысушылары, тәжік, ауған соғысы ардагерлері бүгін бізде қонақта. Жетіншімен бірге бір сағат болыңыздар, сосын еше түрлі қызыққа көе боламыз. Ең алдымен? Иә, қонағымыз ортаға шақырсақ деп отырмыз. Ғалия ханым, келіңіз, сөйлетіңіз. Ғалия апай, саламатсыз ба? Сәлеметсіздер. Құрметті көрермендер, біздің жоғаршыңыз, әлеуметтік желіде сауалнамамыз әріде арғарай жалғасуда, сондықтан дауыс берулеріңізге сұраймыз. Ортамызға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Баламды әскерге жіберуге өкінемін депсіз. Жібергеніме. Жібергеніме. Өкінем. Балам 2017 жылы қыркүйек айында әскерге шақырылды, Пағыран Вайскаға. Судан 4 ай служит етті. 5 айда суық хабар келді. Жаркент қаласында, Алмалы су заставасында. Судан 30 күні, қаңтардың 30 күні... Сіз бәрін жеделдетіп жүрдіңіз, қалай барды, сізге хат жазып, телефон шалып... Әскерде жағдайым жақсы, болмаса жаман, қобалжып жүрмін, қашқын келеді деген сияқты. Жоқ. Өз еркімен кетті ме бала? Өз еркімен кетті. Біз енді отбасымызда бәрімізде баланы патриоттық сезімге баулаймыз ғой. Тәрбиелейміз. Отан деп, ер бала болғаннан кейін отанды қорғау керек, отанды сүйу керек. Деп кішкентайынан құлағына құйдыңыз. Иә, содан енді әкесі қайтты, әке папасы жоқ, қайтты, марқұм болып кетті. Қанша жасында қалды? 16 жасында. Содан айттым, әскерге бармай қойсаң қайтеді балам деп. Папаң жоқ енді дегендей. Үйдің үлкені ме болды? Жоқ, үйдің ең кішісі. Кенжесі. Ағалар барған ба? Бар, бәрі де барған әскерге. Бәрі де барды. Бірақ енді өзіңіз сезгендей болған шығарсыз, бармай қойш деп айттыңыз, е? Осы баламды жібергім келмеді, иә. Содан бәрі бар батыр ғой, мама бірақ жыл ғой. Барып келем деп. Сөйтіп болмады, өзі сұрамды. Әскерге барды, ант қабылдағансыз? Ант қабылдады. Бардыңыз ба? Бардым. Балаңыздың денсаулығы жақсы ме? Еш уақытта ауырған неме, спортпен шұғылданған, жаман әдетке құмар, ешқандай? Жоқ, балам өте ақылды бала болды. Өмір арақ ішпеген, өте тәртіпті бала. Сондай ақылды бала болды. Өмір бір ауырып та көрмеген. Даже тұмаумен ауырып көрмеген бала ғой, ешқандай ақау болған жоқ денсаулығында. 11-ші оқып жүргенде мен баламды Солтүстік облыс оқуға дайындады, жаңа Пагран академия дейді ғой, Алматыға. Сонда нормативін бәрін 5-ке тапсырды, полиграфтан өтті, 1-2 балл жетпеді деп түспей қалды ентыдан. Ентыдан түспей қалды. бір-екі балл жетпеді деп. Бірақ өзің арманы сол әскереді? Иә, өзі жастайынан сол армандады. Әскери қызметші болам деп сол. Сөйтіп? Содан колледж бітірді. Бір оқып бітіргеннен кейін Астанаға келді, колледжді бітірді, жақсы бітірді, жақсы оқыды, сабақты да. Қай жақтан өзі? Өзі солтүстік, солтүстіктен, Оліхан ауданы, Қайрат ауылынан. Солтүстік Қазақстан облысы? Солтүстік Қазақстан облысы. Содан айта беріңіз. Колледж деңгейін сол жылы жолдастарын бәрі әскери кетіп атыр деп, болмады, барам деп. Сол жылы колледжді жақсы бітірді, бітіргеннен кейін университетке тапсырған документтерін ентідан өтіп кетті. Проходной балл алып, сол университетке түсіп тұрып, әскери кетіп қалды ғой. О, шіркін. Барып келем, бірақ жыл ғой деп. Енді қайдан білем, бұндай болады деп, совсем ойымызға да кірмепті. Үлкен балаларым бәрі әскерде болды. 2005 жылы үлкен балам служитетті, 2005-2007 екінші балам әскерге барды. Енді ол кезде 2 жыл болғанмен университет бітіргендер 1 жыл служитетті сол кезде. Сол аман-есен келген, енді жолдасымда марқым 3 жыл служитетті. Ертеде, 78-ші жылдары Мурманскта, Марфлотта служитетті. Қайнынам Германияда служитетті. Қайнылер бәрі әскерде болды. Біреу хабарысты, ендігісі тағы жаңа ауыз, ең кіші қайным осы Жаркентте. Сәмен, олыңыз қай жылы кетті әскерге? Балам 2017 жылының 40 айында шақырылды. 40 айында шақырылды. Жаркентке кетті? Жаркентте солдат строчной службы 1 жыл. Сол звондап тұрамыз, жақсы көңіл күйім маған мұнады. Аптасына қанша рет хабарласатын еді? Бір айда 1-2 рет шығар. Өзі хабарласады? Иә. Менің Қазақстан қарулы күштеріне өкпім қара қазандай дейді. Сонымен оқиғаның алғы шарттарын тыңдап өттік. Ұлыңыз әскерде, Жаркенттегі заставада, шекара заставасында, Алмалы су заставасында. Сонымен 4 айдан кейін сізге суға бар келді. Үлкен балама звондады, Патполковник Рамазанық деген кісі. Осылай өкінішке орай бауырыңыздан айырылып қалдық деп. Мен балама звондап тұр ғой, үлкен балама. Сол күне қайныным мен, сол үлкен балам іле ұшып барды. 4 ай, 5 ай деді. Мен осы түсінбейм, неге бірден сразу суицидке қояды статьяны, 105-ші статья деп. Сіз бұл сұрақты қойдыңыз ба сол кезде? Бірден өзіне қол салып деп айтты ма сонда? Қойдыңыздар ма бұл сұрақты? Енді, бізге сразу, енді мен 2 айдасын біз бардық, баланың 40 бергеннен кейін. Сол служит еткен жерінен бардым, үлкен балам екеміз бардық, сөйлестік, көрдік, служит еткен жерін барын. Следователь, жаңа начальник ВСУ мен сөйлестік, прокурор бар, следователь, былай айтқанда әскери өкілдерімен сөйлестік. Сонда айтты, 105-ші статья деп, өз-өзіне қол жұмсады. Мәйт бірден ашылған кезде айтты оны? Иә, осылай, иә. Қалай? Қалай болған? Қалай анықтапты? Атылып өлген ба, асылып өлген ба? Ектің астынан оқ атып, өз-өзіне қол жұмсады дейді. Ектің астынан? Ектің астынан. АК-74 автоматтан. А бірақ медицина экспертиза дәлелдеген жоқ. Енді көрген жоқ па сіздің жаңа қайныңызбен олыңыз барып сол кезде? Жоқ, көрді ғой. Енді экспертиза жаңа дәлелін шығарады ғой. Отпечатка пальцев, мен баламдық емес, АК-74 шүртпесіндегі саусағыздер мен баламдық емес. Және это выстрел с левой стороны болған. Ол левша болған жоқ ол бала. Его голова была перекинута в правую сторону. Қайтқанда. Көрдіңіз ба? Зачем оған улики уничтожать, да, например, егер де өз-өзіне қол жұмсайтын болса. Перчатки не ол неге кеді оны? Кеме орық? Отпечатки пальцев мен баламдыке деп медицина экспертиза растамады. Тергеу жүріп жатыр ма? Тергеу болды, жүрді. Бірден 105-ші статья қойды, суицид деп. Сол мен... барғаннан кейін сіз барлығымен сөйлестіңіз ғой, жарайды, бұл экспертиза нәтижесі басқа деп тұр. Не деді басшылар? Өзіңіз барып тілдескенде, бала қандай еді, не жағдай термеледі екен мұны жасауға? Енді бір Алла білет, білмейм, енді бар білетінім, мен балам өз-өзіне қол жұмсамайды, мен соны білем. Осылай айттым, тура. Мен балам өз-өзіне қол жұмсамайды, өте ақылды бала болды. Бұнда ондай бала дүние жүзінде барса, бірақ шамалы. Сондай ақылды бала болды. Оля апай, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен Тәжік-Ауған шекарасының ардагерімін. Өзім қазір шекара қызметінде қызмет едім. Және де ондай учебный центрдарда мен де өзім болдым. Как сержант ретінде, командир отделения болдым. Енді жаңағы сіздің басыңызға түсіп отырған бұл қайғы мен сізге ортасамын, иманды болсын. Жарайды, сондай жағдай болмасын деп өзімді тілеймін. Және сіз айтып отқан диагноз және қойып отырғы, сол нәрсе болмасын деп ойлаймын, тілеймін. Бірақ енді жаңа өтісі анық қанығына жетпедік деп өзіңіз сенімсіздік білдіріп отырсыз, бірақ та осылай әскерімізді отан қорғау кезде жібермеу керек еді деген сөзіңізге қосылмаймын. Өйткені отанды қорғау әркімнің борышымыз. Ол да біздің отанына, өз отанымызды өзіміз мына еркек болып бізді қорғамасақ, кім қорғайды? Сондықтан сізге де өтінішім, өз ойымды мысалы айтып отырмын, сізді ренжімеңіз, еркек топты құрбандық дейді. Қанша аталарымыз отан соғысында қайтыс болды. Олар да бізге өте жақын еді. Бізде міне тәжік ауғанда соғыстың бірдесін көріп келдік. Бізде де қасымыздағы бірге болған азаматтарымыздан айырылдық. Өлімнің не екенін білеміз. Өзімізде бір 90 жылдары әскерде болғанда да қаншама ондай нәрселер болып жатты. Бірақ та оған өкінбеңіз, балаңыз әскерде болып келді. Жақсылығын берсін, қайырын берсін. Сізге айтарым, отанды қорғауымыз керек біз. Сіз өкінбеңіз әскерге жібергендігін. Енді тағдыр солай болды. Өкінбе, кететін азамат кетті ғой. Мынандай жағдай болып тұр да. Сіз тәжік ауған соғысына бардыңыз. Ол соғыс. Ал бұл жігіттің барғаны ойын, әскер. Енді соғыспен әскерді бірдей алмаймыз. Отанды қорғау, шекара деген, ол біздің мемлекетіміздің шекарасын қорғайды. Ол ойын емес, ешкімді ойынға бармайды ол жерде, ол отанын қорғауға барады. Қазірге енді мынау жаңа айтып отырсыз. Бірінші өзіңізді таныстыра кетіңіз. Мен Тәжік-Ауған шекарасында соғыс іс-қимылдарының қатысушысымын. Және де осы Астана қаласында сол Тәжік-Ауған шекарасының ардагерлерінің қоғамдық бірлестігі бар, республикалық. Сол республикалық қоғамдық бірлестіктің Астана қалалық филиалының қоғамдық кеңесінің хатшысымын. Хатшы өзіңізді? Күзербаев айтылған Құлмахамбетұлы. Енді мен айтайын деп атқан мына кісінің жағдайында ол жерде барлығы әскерде өзіне өзі қол салды деген жаңағы нені қойып отыр ғой, сізге? Сөйтіп отыр ғой. Енді ол жерде олар дәлелмен істейді ғой. Қазір біздің Қазақстан Республикасында ешқашанда ол біреу атып қойса, оны жасырып, жаңағы оны синуситтеп айта салмайды. Оның экспертизасы бар. Сіз өзіңіз сол жерге бардым деп отырсыз, жаңағы бауырымен ініңізде. Оларға да жаңағы экспертизаның нәтижесіне қарайды. Содан кейін барып сол жерде де ол қылмысты жасыру деген қазір Қазақстан Республикасының қарулы күштерінде жоқ. Менің өзімнің қазір ұлым осы 20-шы сәуір күні әскерге кетті. Мен тәжік ауған шекара... Қорқпай жібердіңіз бе? Мен қорққанда менің ұлым өзі сұранып, қайта-қайта военкоматқа барып кетіп отыр. Бірінші анау күздігінгі отправкадан қалып кетті ол. Сөйтіп осысында Әпше, жұмыс істемей қойды. Сен енді әскерге кететін болсаң, енді жұмысыңды істеп жүре берсейші, алып кетеді ғой десем, военкоматқа апталап барып, күніге барып, отправка жақындаған кезде. Сол қазір отарға, отар дивизиясына кетті. мен құдайдың құдіретімен өзімді сол отарда бастап едім. Зенитный полкта 95-ші жылы. Сол жерде подготовка. Енді қараңызшы, мен сізге әке ретінде сұрақ қояйыншы. Мысалы, аналар уайымдайды, түсініп отырмыз, я жағдайды. Аналар жібергісі келмейді соңына дейін баласын. Енді тек қана аналар деп айта алмаймыз ғой, бұл жерде ортақ бір шешім емес пе? Әкелер де мысалы көп жағдайда қарсылығын білдіреді баласын әскерге жіберуге келгенде. Бұл түсінікті біз жоюымыз керек. Түсінікті әскерге бала бару керек, отанды қорғау керек. Тек қана осындай оқиғадан кейін бәріміздің жүрегім шайылып қалған ол да бар. Енді сіз әке ретінде, сізді басқа әкелер көріп отыр ғой қазір. Мен әке ретінде айтарым, ардагер ретінде айтарым мен. Ол отанды қорғауға. Мынау бала кезінен тәрбиелеу керек. Отан деген ол отан отбасынан басталады. Нағыз патриотизм, отан сүйгіштікке тәрбиелеу үшін міне осындай ардагерлеріміз, мынау осылар тәрбиелейді біздің немізді, жаңағы жастарды отан қорғауға, әскерге баруына осы кісілер себеп болады. Мысалы үшін біз өзіміздің басымыздан өтсек, біз жаңағы егеменді ел болғаннан кейінгі Тәжік-Ауған шекарасын, Қазақстанның сыртқы шекарасын қорғадық. Сонда біздің нелеріміз жаңағы ауған соғысының ардагерлері қаншама қаза болып жаңындегі келіп қаншасын жерлеу несіне біздің әке шешелеріміз барып атқан кезде біз кішкентай бала едік, сол кезде сол кісілерге баратынбыз біз. Сонда анау қаза болып тұр, әскерден қаза болып келіп тұрса да біздің мынау немізде жаңында өзіміздің ойымыз осы ағаларымыз сияқты мен әскерге барсам сол осы ағаларымызды өлдірген жауды мен өзіміз солармен күрессек деген ой пайда болды. Бірақ енді бар ғой, қазір көрдіңіз бе, бейбіт заман болып тұр ғой, қазір жау жоқ, құдайға шүкір. Жау жоқ демеңіз, жау астында деген. Жар астында деген. Енді көрді, бүкіл сіздер нағыз айтты, соғыс деді. Сіз айттыңыз жауымыз, енді бек ешкім жібермейді ойынды мұнан қабарды көргенден баласын әскерге. Қайрат Жүнісов ағамыз шақырылайшы, ортақ ассалаумағалейкум. Бір ән тыңдайшы, сіздер соғыс деп кеттіңіз. Ағатай, қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Шайқасы отырып жүрді екен. Е, соғыс қалып келген жігіттер соғыс деп. Жоқ, дұрыс түсініңіз. Аға, жағдайыңыз қалай? Жаман емес, жақсы. Патриоттық, әскери патриоттық әндерді қашан жаза бастадыңыз? Тапсырыс пе ме, жоқ әлде бір? Жоқ, мен оны өзім алдыма міндетін қойдым. Ол бұрын айтып қойдым. Бірақ шын мәнінде мен еліміз егемендік алған тұста өзім азаматтық парызымды санадым. Әскер әндеді. Оны шын ниетімін жазам, ешқанда тапсырым емес, әлің үшін жазам. Соны қуанам. Марш. Қазір жастардың несіне байланысы форматы әртүрлі болып өт, тек қана марш емес. Мысалы, қазір современный стилде де болуы мүмкін. Біз конкурстар, фестивальді өткіземіз. Жастарға жақын болу үшін біз формасына шек қоймаймыз, форматына. Тапса болуы мүмкін. Ең басты ол рух беру керек. Құлық көрсету көріп. Енді ол әскер дегеніміз кім ол? Әскер ол бүріміздің ініміз, бүріміздің баламыз, бүріміздің әкеміз, бүріміздің досымыз. Халық қандай болса әскер сонда болады. Енді ол халық айтқан әнді әскерді айтады ғой. Ал енді... Маршта. Марш болды. Енді әскерде ол адам деген жүрегі қалаған әнді айтады ғой. Мысаға ол кез деген әскер, мысаға ол орыстың әскеріне барыңыз, басқа ол уақыттарында есталаған дерт айтады мысаға. Оланды концертіне барсаңыз. Ал енді жөн, әнесі өз жөнмен қой, платыста, алаңда, смотрда, міндет түрді әскер елің айтады. Қазір 90 жылда мен салыстыр келмейді ғой. Қазір құдайға шүкір, жыл сайын мәдениет министрлігі еліммен деген конкурс өтседі. Соның ішінде әскер әндер бөлімі бар. Мен жиі сонда жюри болып тұрамын. Сосын біздің өзіміз қорғаныс министрлігі де фестивальдер, конкурс өтсеміз. Әскер әндерге қазір композиторлар көп деп қалам тартып атыр. Сондықтан ол сұраныс бар ғой, сұраныс бар. Енді әскер болғасын ол сұраныс болды ғой. Бұрынғы 90 жылдары бізді жиі сынайтын доғын. Енді ол рас ол кезде жетіспеді. Қазір бар, енді сол жақты бір кемшін тұстар болса, жаңағы сол әскердің сөйдегі командирі оның кінәлі айтып басқа. Енді Алматыда жоқты айтып жүрген қызық қой енді. Әскер ән жетпейтін шығар мүмкін. Әскери, оның мысаға, қай жерде айтып жүрген, стройда айтуы мүмкін емес оны. Ләлесі қайдан көрді? Жоқ, стройда да айтуға болады. Кәдімгідей стройда, одан кейін қуандық рақымның әні. Өлеңдерді айтуға болады. Мария Магдалина. Орыстардың баланға естігілден қасаңыз, Марина деме, дас-два деген бірәндері бірақ өмір өзіңізға. Енді ол, шаға жетіп, әскерде ол айтыла береді ғой, мысаға да. Менің ойымша солай, енді таза, енді әскер әндерге деген қазір сұраныс бар. Жоқ, ондай түсің жалпы бар ма? Әскери әндер бөліне ма? Әндердің өзі? Бөлінеді, әскерінде бар. Ағытай, енді сіз айттыңыз ғой, енді өзіңіз. Рух беру керек те айттыңыз ғой. Енді жаңа Алматыда жоқ, жоқ, Астанада жоқ, жоқ дегенің қай жерінен рух аламыз біз? Сүйішкім кетіп баған енді, ә? Қайта езі бермей ме анау? Одан сай сүйгенін ойлап, елді негене қыз ойлап қуып көтпей ме балалар? Жоқ, ондай болмайды қорасында. Бауырым, ол былай қойым, саға мен жаң алды әтіпетті қойым. Ох, деп отсаң ұтасында. Одан кейін қуандық рақымның репертуарында. Мәселе ол қай жерді айтылып ат ол әнді. Пенде қолды адам баласы. Ол да ол боз бала. Ол неге Еркесмі ханның әнін ұтатын шығар енді ол. Айту мүмкін. 95-ші жылдар әскерді болдық қо. Біз сонда мынау өлеңді айтатынбыз. Аспан, ол емес, неді, ақ күлдер, көк күлдер деген өлең болды ғой. Жоқшылық қойын сіздің заманыңыз деген. Жоқшылық заман қойынды біз. Жоқ, ақ күлдер, көк күлдер, бәрдер, тәңертең, самалмен, терелер. Но, гитара күші деген ғана қоран артында. Соны біз строменді айтқан кездер болған. Әй, жаным, айқай. Жоқ қойынды, бардан жоқтан барса айтыңыз. Мұна бауырым айтқан сөзді рас, ол әскерді әндігер оғаннан кейін әскерден болу керек. Мысаға, сіздердің кезіңіз айтылған шығар, айтқан шығар, бірақ енді ол қазір құдайға шық оның бәрі жойленді ғой. Мәселе айтқан нәрсе сол. Қазақтың әскері әндігеріне деген қазір бізде құдайға шықыр, соншалақта не жоқ. Рас. Сол жақты проблемын бәрі шешілдіп айтамыз, бірақ жұмыста істелініп, кәдімгі қазір құдайға шықыр. Бір екі-үш хитті айтыңыздаршы әскери әндерден ал. Мен солай сұрайын. Ол Рүстем Күшебаевтың әрмісі Мадина айтты, да? Мадина айтты, иә. Менің жаңаға жігітті айтып отқан әні, жаңа Алтынай Жорбаев айтатыны. Жақында Қазақстан, тағы да біздің әншімен түсірді клипті. Егемен Қазақстан, ол біздің әскерді оны білмейтін адам жоқ. Сосын ана айтатын, не бар? Қазақ болып тумағанда не терем дегені көрдім алында бір ет айтатын. Жақында қосылды репертуарға. Алға қазақ жігіттеріміз. Мен өз басым мұстаға конкурс өтсем ғой, қазір бізде мұстаға жас балалардың бөлігі өтсем, бар, неге жоқ емес, бар әндер. Ал енді бүйде қандай проблем бар? Сол әндерді телевиденде насихаттау жағандай. Әскери мерекелердің барлығы жиылып, майдың басына келіп топтасық болған ғой. Отан соғысы 7 май. Болмаса бір 2-3 жерде мереке болғанда ғой, жылдың әр жерінде. Сосын әр жерінде тығып-тығып отырушы едік та телевидениеге. Ал тек қана әскерді біз 7 мамыр күні ғана керек ететін сондай нашар адамдар. Тура 9 мамырда ветерандар қай әскери музыканттар күледі ғой. 7 майда ғана болсын біз іздеп қалады осы деп. Бүгін отан қорғаушылар күні құрметті көрермен, 7-ші арнада өз ойым бүгінгі мерекелік хабар назарларыңызға ұсынып отыр. Дегенмен Ғали апамыздың әңгімесін тыңдадық. Бүгінгі хабарымызға келудің басты мақсатын сұрағымыз келеді өзіңізден. Мен енді үкімет маған компенсация төлеу керек. Единовременно дейді ғой, выплата. Соны Пағыран управленияға бар ведім, Пағыран Вайска, управление пограничной службы. Ол кісі жаңағы мағам, ол кісілер отдела расследования мағам заключениясын бермеді. Содан мен 2 ай, мне жүрмін сандалып. Содан енді январ өтті, февраль өтті. Мағам бірден осы... Он алдында мен департаментқа барып едім по уголовным делам по Саркинскому району Джусупов деген капитанға. Сол кісі айтты, маған солай-солай сізге үкімет солай төлейді деп. Единовременная компенсация деп. Білесіз бе деп, мен айтын білмедім деп. Содан мені сол кісілер неге жіберді управленияға. Заключениясын сұраңыз деп, бізге заключениясы керек деп соттым. Енді сол осы өтінішімен барып едім, маған бермеді. Не себепті бермеген білмейм. Одан бір ай өтті одан кейін. Түсіндірді ме? Түсіндіргенде жоқ, маған басқа бір түсіндіргенде жоқ. Сіз барасыз, сізге түсіндірмейді. Жоқ, мен письменный видео... Қошырып салды, есі? Е, не деп шығарып салады? Мен, е, қазір айтам, письменный видео жаздым. Ол кісер маған жай бұрынғы оғы, 105-ші статья деп жаңағы сот... Үкімші дұрыс нетсін деп енді әлі нетіліп атқандай жаңағындай сондай бір түсініксіз бір нелер жазып берді маған. Сіз өзіңізге түсініксіз дүниені біз 10 есе түсінбей отырмыз, шын айтайын сізге. Өйткені бардыңыз нақты не деп жауап берген? Жауабын мен дұрыс ала алмадым. Жаңа заключенесін сұрадым, соттың маған заключенесін берген жоқ. Басқа өзімді түсінбедім. 105-ші статья тұр, үйті... Жақсы, 105-ші статья дегеніміз бұл баланың өз-өзіне қол салуыз деген. Сондай жаңағы судмедэкспертиза, яғни сол ұйғарымға келіп тұр ғой, е? Солай біріншіде жылы жапқысы келді. Жақсы, егер солай жылы жабылатын болса, сізге төлемейді ме компенсацияны? Ол жағын енді білмедім, ол жағын білмедім. Біз негізі бар ғой, бұл тақырыпқа әлде тағда бір оралымыз керек сияқты. Сен өте әлі шешілмеген сұрақтар өте көп. Заңгердің жауабы керек бұл жерде, қай жерге бардыңыз, ол кісілерден құжаттарды алдыруымыз керек. Өйткені сіз қазір өзіңіз бізге көп дүниені дұрыс жеткізе алмай отырсыз, мен түсіндім, ол жаққа барғанда да мүмкін сізге олар дұрыс түсіндірген шығар, ал енді сіз өзіңіз барлығын ертіп, мүмкін біздің қаларға келерсің. Жақсы. Жақсы, сол кезде дұрыс. Сол кезде онда жақсылап сөйлесерім. Бәрігет толсын. Алдықтар таныс отырады. Сіздің әніңіз бі қазір орындалатынан? Ол Қайыржан Бердібай деген Қазақстанға еңбек сіңірген өнер қайраткері, өз офицер, қорғаныс министрлігінің ұлттық орталық әскери патриотты орталығында қызмет істейді бұл жігітте. Равил Отарбаев деген... Равил Баян. Баян. Бұл жігіт офицер. Ерік біздің гитарист, әнші, композитор бұл да. Ерік фамилияны ұтып қалдым сен. Жасақбаев. Жасақбаев. Иә, соң. Осында үш жігіт, енді жаңағы айтып атсыздар ғой, қандай енді айтылады деп. Сол бұл жігіт үшігі менің әнін айтып қалдым, алып келді ме? Егемен Қазақстан ба? Е тұрып айтсаңыздар шында, тұрып. Ыңғайлы ма? Қалай отырып айтқаныңғайлы? Жатып айтқаныңғайлы десеңші. Бізге жезған толып әрбірді. Жарайды, ыңғайлы болса болды, көрекші. Аңда солғызаңыз отырмыз? Жоқ, отыра беріңіздер қой, алмас алла. Жоқ, тұрып айтқан күшті бат. Отырып айтқанда дұрыс дауыс шықпайды ғой, жекті. Жарайды, жарайды. Жоқ, баян. Сіз бірдей болып тұрса, отырғанмен, тұрғанмен. Баян ауырлалда отыра берсін болса. Е, болды, рұқсат, рұқсат. Е, онда кең-кең тұрыңыздар, әдемілеп бір. Біздің ұлы, енді баяғыда жаңағы, орыстарда ұлы-ұлы деп айттық қой, өзімізді, ұлыларымызды ұлықтай білейік, қазақтар. Олай болса, қазір орындалатын ән, Қайрат Жүнісов ағамыздың Егеменді Қазақстан деген әні. Қабыламызда. Великий композитор дегіңіз келді ғой? Великий композитор. Әдемі. Ал кеттігенде жа. Көл жетпес талам, ел жетпес елім, арнайды әнім, жауынгер ұлым, жау шапса саған, жас жаным құрбан, о далам менің, о елім менің. Қазақтың елі, қазақтың жері, мереке құнған, ұлы отан, асқар таулары, өзен көлдері, жаныма қымбат, ұлы отан. Еркіндік сүйген, егемен елім, Бұғауды бұзған, өлермелелім, бостандық үшін, жанымыз құрбан, сен үшін елім, сен үшін жерім. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке құнған, ұлығынан, асқар таулары, өзен көлдері, жаныма қымбат, ұлы отан. Еліміз тыныс жұртымыз аман болсын. сен мөлдіріп шаматында ұлы отан, қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған ұлы отан, Астартаны өзен мөлдіріп жаным ақымда қаған. Тәуелсіз мемлекетіміздің айбынды мерекесі отан қорғаушылар күні. Ел тыныштығын түз еткен, татулықты ту еткен, туған жерді гүл еткен айбынды алашылдары. Біз сіздермен мақтанамыз. 1992 жыл 7 мамырда Қазақстан мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Қазақстан Республикасының қарулы күштері құрылды. Дәл осы күні республика аумағында КСР қарулы күштерінің құрамындағы мекемелер, бөлімдер, құрамалар Қазақстан Республикасының құзыретіне берілді. Біздің тәуелсіздігіміз бен тұтастығымызды, тыныштығымыз бен бейбіт тірлігімізді қас қақпай күзетіп тұрған, халқымызға қорған болған ұлттық әскеріміздің абыройы арта берсін. Батыл, батыр болудан қашпайтын ер азаматтар бар. Бола береді де. Сондай-ақ Маңғыстау облысында балалардың алаңсыз әрекеті ірі өртке келді. Оттан 3 бүлдіршінді көші тұратын 8-ші сынып оқушысы құтқарған. Соның бірі, 2 бүлдіршінді газдан құтқарған батырларымыздың бары қуантады. Себебі бұл тоқтамақ емес. Жұмыстан келе жатып үйге кіре бергенде 2-ші этаждан газ иісін байқадым. Онда жаңа көршілерім тұратын. Балалар күнделікті ойнап жүретін сол жерде. Ойымда ештеңе жоқ, көре салуға барғам сонда. Сөйтсем, жаңа газдың иісі шығып тұр. 10 минуттай шамасы күткен шығарым сонда. Сол үйде шыққанына көзім жетті. Сосын 2-ші этаж болғандықтан сыртқа шық балконнан шығуға тура келді. Балконнан шығып, комнатаға кіргенде үшеуі үш жерде жатыр екен. Шамам жеткенше үшеуінің сыртқа шығуға тырыстым. Өзім жедел жәрдемде жұмыс жасаймын. Жедел жәрдемге хабарласып, олар келгенге дейін алғашқы көмек көрсеттім. Үшеуін ауруханаға жеткізді. Біреуі көз жұмды, екеуі аман қалды. Осыдан 3 ай бұрын Атырауда қызды құтқарамын деп көз жұмған сержант Ақымғалиев. Абзал азаматтарымызға деген ыстық сезім, алғыс пен құрмет ешқашан сөнбек емес. Ер есімі ел есінде. Ал қадірлі көрермен, тамаша сюжетте көрдіңіз бе, қандай әдемі патриот жігіттер айтылды. Сондай бір патриот жігітті қазір ерік деген азаматты ортаға шақырамыз. Аян дәл қазір емес енді, дәл қазір Аян шақырамыз. Одан кейін серік шақырамыз. Аян кел, келіңіз. Ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай, мерекеңізбен. Аян Бауыржанұлы, өрт сөндіру бөлімі бастығының орынбасары, капитан. Бірнеше адамды өрттен аман алып қалған. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтан ерлігі үшін медаль алған. Өртте 32 адам құтқардық, оның ішінде 28 бала. Қандай қорқыныш, үрей деген ондай кезде жоғалады. Және ер адам деген ең бірінші физикалық тұрғыдан дамыған. Және өз елінің сүйетін, соған адал қызмет ететін адам болу керек. Аян, қош келдіңіз ортамызға. Саламатсыз ба? Мерекемен құттықтаймыз. Рахмет. Жаңа жігіттер ренжіп отыр өзі. Жалғыз мерекеміз бар еді деп өзі. Жалғыз осы күні ғана бізді еске алады деп. Солай ма, сіздің жағдайда олай емес пе? Жоқ, енді ең біріншіден бүгінгі Қазақстан елін және отан қорғау борышында жүрген азаматтарымызды бүгінгі күнмен құттықтаймыз. Мерекесімен, иә. Асаспаңыз. Енді жақында президенттің қолынан орден алыпсыз, медаль алыпсыз. Иә, кеше, яғни 6-сы күні президенттің қолынан ерлігі үшін деген медаль алдым. Браво! Құттықтаймыз! Қандай керемет! Әке-шешеңіз тікелей эфирде бізді тамашалап отыр ма? Ана, генерал болған жігіттермен бірге алдыңыз ғой, Шпекбаев пен? Иә, Шпекбаев, сосын Тұрғымбаев деген біздің министрі бар, МВД министрі. Сол кісілермен бірге. Сол жігіттермен бірге жүрмейсіз ғой. Тамаша. Неше адамды өрттен? 32 адам деп айттың ба? Енді біздің бірінші өрт сөндіру бөлімінің жеке құрамымен біз 32 адам құтқардық, оның ішінде 28 бала болды. Және бір звено құрамымен, оның ішінде 3 адам. Соң басшылық еткен Дәурен Ашымқанұлы деген мен тікелей бастығым бар. Сол үшеуміз 4-ші қабаттан 3 баланы құтқардық. О, бәрекелді. Дәурен Мұрзаға осы жерде бір қошемет көрсетуіміз керек деп ойлаймын. Келе эфирде ол кісі тамашалап отырса да, ол кісінің әке-шешесі тамашалап отырса да, бір мақтаныш қой, шыны керек әке-шешеге. Баласының осындай адам құтқарып жүрген, осындай президенттің алдына кірген шын. Иә, енді бұл президенттің қолынан медаль алуға ең бірінші менің осы өмірге себепкер қып әкелген және осы жасыма дейін тәрбиелеген әке шешемнің және де осы өртте бірге жұмыс істеп бірге құтқарған бірінші өрт сөндіру бөлімінің жеке құрамының арқасында осы медальға қол жеткізіп отырмыз. Бірінші өрт сөндіру бөлімінің құрамының барлығын қабылдамай тек жалғыз сені қабылдады ма, президент? Жеке өзінің еңбек сіңірген болыпсың ғой негізі? Жоқ, онда емес. Негізі жаңағы тізімді президенттің канцеляриясына 9 адамды ұсындық. Соның ішінде қабылдаған соң таңдағаны мен болыпты. Басқалар ренжіген жоқ па? Енді бұл өмірде біз бір-бірімізге реніштеген жоқ. Өрт сөндірушілердің арасында өйткені бұл қазақ еліне ант бергеннен кейін, осы қазақ елінің біз жауынгер болғаннан кейін, ол біздің міндетіміз, біздің борышымыз. Сол, сондықтар реніш жоқ біздің. Бәрекелді. Жоқ, сен ренжімейсің ғой, сірі президенттің қолынан, ана қалғанда ренжіп қолмаса. Не, сіздің құтқарып жатқан кезіңізден бір видеолар бар екен, соны қарап өтейік қазір. Аян. Міне, қараңыздар. Мынау ғой, иә, осы мен. Бұл 9-шы қабат па? 9-шы қабат. Анау бала ма? Иә, кішкентай. 7 айлық бала бұл. 7 айлық бала. 7 айлық бала. Мынау кім? Сен бе тұрған астында? Иә, мен бұл. Астында кіріп бара жатсың, иә? Иә, ар жақтағы жаңағы балаларға беріп отырмыз. Бірге істеген. Қараңыздар, 7 айлық бала. Үсті өртеніп жатыр ғой сонда. Үсті ғой өртеніп. Аян, Аян, қараңыздар, Аян не істеп отыр? Ары қарай. Президент ұстаған қол қойым, мынау оңайымыз ғой. Мына кім? Жаңағы қойын, оны екі рет қайталап жатырмыз ғой. Анасы ғой, иә, жоғары жақта тұрған? Жоқ, балалар ғой, анасы. Анасы содан кейін құтқардыңыздар? Иә, одан кейін біздің балалар барып анасын құтқарды. Мен бұл 3 баланы шығарамыз дегенше, жаңа 3 адам. Басқа балалар 4-ші дәрежеде құтқарып жатты, басқа адамдарды. Қандай сезім ол адамды құтқару өрттен? Мен күнде-күнде бетпе-бет келе бересің ғой сен енді. Бірақ енді сондай бір. Бұл адам құтқарған кезде ең бірінші сезім. Сезім деген, мұндай кезде ешқандай ойда болмайсың, сезімде болмайсың, ешқандай нешінші қабат болса да қорқынышта болмайды. Өйткені біздің ең бірінші борышымыз, міндетіміз адам құтқару. Одан кейін құнды мүліктерді құтқару, содан кейін өрт сөндіру. Сондықтан бұл мамандық болғаннан кейін енді солай. Жасың нешеде? Жасым 26-ға толдым. Енді толды? Енді толдым. Президент не айтты сізге? Президент құттықтады, еңбегіңде жемісін көр деді. Жаңа медальді марапаттап, сонымен қайттық. Үйге сәлем айт деді ма? Ешқандай айтқан жоқ онда. Жоқ, енді атанаңа сәлем айт, сендей ұлмалы тәрбиеде. Енді бұл эфирді пайдаланып құттағысы келетінде адамдар бар, осы студиямызда да отыр, иә? Микрофонды берейікші, апа. Сіздің де жалғыз ұлыңыз әскерге барып келді осы? Жаңа айтып қалдыңыз. Иә, өзі сұранып. Менің өзі бірақ тал балам бар, әкесі қайтқан, ешкім әскерге шақырған жоқ. Содан университет бітіргесін, болмайды, мен әскерге барам деп. Сосын мен айтам, айналайын-ау, жұрт әскерден қашады, сені бір ұрып тастасан істейім деп жыладым, барым. Жоқ, мен настоящий мужчина должен служить. Мен ешқай жерім кем емес. Дұрыс, настоящий мужчина должен служить. Сонда дұшықада служить етіп келді мынау сырақой. А мынау кімді, бауырымды тұрып поздравить еткім келеді, бұл менің жерлесім. Кенжеш атаның немересі, бұл деген интеллигентінің неден семьядан шыққан, Бауыржан әкесінің аты. Міне бүкіл айналайын Бұрабай төңірегі, мәдениет бүгін тұрып тойлап атқан шығар. Сен президенттің. Ал сәлем Бұрабайлар. Медаль алды деп. Осылай мерейің үстем болсын, бағың биіктен болсын. Ал енді барша азаматтарға айтатыным, бірінші Алла, екінші осы азаматтардың арқасында біздің бейбітшілік өмір сүріп жатырмыз. Еліміздің іргесі сөгілмесін, азаматтарымыз ауырмасын, бақытты болсын. Осындай бәрің патриот болыңдар. Міне, менің айтып отырмын, бір тарба алам, настоящий мужчина должен служить. Отырбай дебірімді, арғара енді отырбай дебірімді. Адамдар служит ету керек. Балаң заманы сен келді ғой? Келді. Е, өзгеріп келді ме балаңыз? Дышыбыға барғанда мен енді сондай қарсы болып жылапсықтаған, бірақ артынан өзім қуандым, балам деген қалыптасып, жақсы боп келді. Қалыптасты. Бірінші әскерге барып келген ер азаматтың бойына ер азамат ретінде анау болды, мынау болды дегенге не қылмай, қазіргі жастар патриот болу керек, служить ету керек. Ол сендердің дальнейші өмірлеріне өзгеріс енгізеді. Қалыптасуына, шешім қабылдауына. Аман есен бір жыл служить етіп дышыбыдан келгеннен кейін мен жібермегенімде қарсы болғанымды өкініп қуандым. Мынау деген бір тамаша болған екен деп. Сондықтан қорықпаңдар, әскерге барыңдар. Отанды қорғаңдар. Бүгін мереке құтты болсын. Ал мереке құтты болсын. Дұрыс аян көрдің бәні сенің? Айтқаныңыз келсін. Тамаша. Мәдениет деген ауыл ғой, иә? Сол ауылдан бірінші шыққан президенттің қолын ұстаған адамсыз ғой сіз? Жаңа мен айтқаным ғой, мәдениет тұрып тойлап жатыр бүкілі деп. Біздің Бұрабай өлкесі бәріміз бірімізге біріміз хабарласқанда естідің ба деп. Қазақстанның батыры мәдениеттен бірінші шыққан президенті қолынан медаль алған. Енді жалпы экранның ар жағында отырған қаншама аналарды осылай құттықтағысы келеді. Желіде егер көрермен тұрса қосыңыздаршы. Біз тікелей эфирде екенімізді білдірейік осы жерде. Құттықтасын, бөліссін, баласының жетістіктерімен мақтансын ата-аналар. Бар ма? Айта қойыңыз, сәлеметсіз бе? Ассалаумағалейкум. Ие, құттықтаймыз мерекемен. Және де осы эфирге келіп жатқан ағаларымызды, ізділерімізді, сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Ал жақсы, сіздің ағаңыз, ініңіз әскерге барды ма? Менің ағам енді әскерге барды, ала берсі. Және де мен осы ағамның енді әскерге барғанын күтемін, әрине үлкен ағам әскерге болып келген. Және де ол әскер деген жаман емес, мен үшін өте жақсы, жаман болып келген жоқ, тынсын екінші ағам барайын деп жатыр. Қашан барғалы жатыр? Осы Құдай қаласа биыл оқуын бітсе барады. Міне, оқуын тамамдағаннан кейін ағасы әскерге барғалы отыр. Енді сіздің аман есен оралсын бастысы. Жақсы. Өз ойым эфиріне көп-көп рахмет айтамыз. Сіздерге Ләйла ханым, ағамның атын ұмытып қалдым, көп-көп рахмет. Алмас. Бағдарламаларыңыз өте әдемі күшті. Мен тұрақты көрермендеріміз. Жақсы, бақытты болыңыз. Рахмет, рахмет. Мінеке, біз тұрақты көрерменімізден осындай жылы сөз естіп, бізде бір марқайып отқан жайымыз бар. Елмен жайым. Ал, мереке құтты болсын, жігіттер. Ол барады дала, гүлдейді орама, еміз еді егіз, еділмен жаяй, ақшаға. All of бар, жігіттерім барда, барлық армандар жүрер алға. Өз жұмысын жақсы біліп, әрбір ісінің нағыз маманы, күшпен сымбат бірге тұтасқан, еш жерде жоқ жігітте сендердің асқан. Сынақтан еш шескенбеген үрлерім, мақтанышпен дауыстап батыр деймін. Батырларым менің, мейрамдарым менен, тарландарым менің, мейрамдарым менен, мейрамдарым менен, мейрамдарым менен, мейрамдарым менен. Азат елімнің тайландары, көк бөрінің ұрпақтары, отан деп отқа түскен, отқа түскен. Елім деп жерін сүйген, жерін сүйген. Мақтанам ерлерімен, намыстарын бермеген. Жігіттер мейрамдарымен. Біздің көге қатырады. Тікелей эфирдеміз, құрметті көрермен. Оттан қорғаушылар күні 7 мамыр, 7 арна, өз ойым ток-шоуы. Қош келдіңіз ортамызға. Жарекеев Мұрат Тоқсанбайұлы. Қош келдіңіз. Әйтеуір, жаңа жарнама кезінде реніштерді білдіріп қалып жатты барлық тарап. Шыны керек қой енді. Мен оны айтпасам да болмайтын шығар. Осы тәжік ауған соғысына барғандарға бір дұрыстап ден қойылса екен. Соларға арнай бір хабар арналса екен. Осы 7 арнаның алдына қанша күн келді, жолға алмадық өздеріңізбен деген бір реніштеріңізді айтып қалдыңыздар. Орынды, тыңдайық сіздерді. Бұл не реніш, кімге реніш? Мен қазір ортаға тағы бір сарапшымды шақырып алғым келеді. Ол кісі Мұқтар Кәкімұлы деген кісі. Келіңіз, Мұқтар аға, сізге кіріңізші. Қош келдіңіз. Бүгін өз ойымда қонақта Қазбат жауынгерлік іс-қимылда және бітімгершілік ұйымының ардагері, 30 жылдан астам қызмет атқарған шекарашы Мұқтар Кәкімұлы. Құрметті отан қорғаушылар, ардагерлер, сіздерді отан қорғашы мерекесімен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол табыс, қызметтеріңіз алға басып, және де алда келе жатқан 9 мамыр ұлы отан соғысының ардагерлері, тыл еңбеккерлерін, ауған соғысының ардагерлерін, тәжік-ауған шекарасында қызмет еткен бауырларымызды мерекелермен құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Бізді бұл құттықтауға қосыламыз. Мұрат Мұрза, қош келдіңіз. Және де, Мұқтар Мұрза, сіз де қош келдіңіз. Өте қуаныштымыз. Қазбат жауынгерлік іс-қимылда және бітімгерлік операциясының қатысушысы екенсіз. Және керемет барлық орындарыңызды тағып кепсіз. Жылына бірақ еттен осы күні кейсіз бе? 9 мамыр күні кейсіз бе тағы да? 7 мамыр күні кем? 7 мамыр күні ғана кез. 9 мамырда өзім ұлы отан соғысының ардагерлерінің өзінің киімім бар. Сол киімді киіп шығамын. Тек қана жылында сол 2-ақ күн, е? Е, қазір мен зейнеткермін. 2 жыл болды. Шекара қызметінде қызмет атқардым. Қазіргі таңда зейнеткермін. Мұрат Тоқсанбаев, сіз? Сіздер ше, бұл киімді? Так, біз енді тәжік ауған... Егер басасам екен, аға, негізі біз егеріміз не бәрібір 5-6 минут қалған шығар соңына ден. Сол үшінде мен енді қысқа-нұсқа айтып кетейін. Біз тәжік ауған шекарасына 92 жылы кірген болатынымыз, 10 сентябрь күні, 42 күні. Сол күні киеміз. Біз тәжік ауған шекарасына кірген күніміз деп. Тәжік ауған шекарасына шыққан күні 2001 жылы, ол 8-ші ақпан күні. Сосын біздің ең Қазақстанымызға қабырғасын қайыстырған ол 95 жылдың бұл 7-ші сәуірі. 7-ші сәуірде біз 17-бірдей қазақ жауынгерінен айырылып қалдық. Мінекей, мен жаңағы жарнамада өзімнің ренішімді білдіріп жатқаным, осы 17 сарбазды біз неге дәріптемейміз? Біз қасымызда жүрген сол 17 сарбаздың дәл қазіргі сәтте командир взводы, зам командир ротасы қасымызда батыр болып жүр. Сол кісілерді неге дәріптемейміз? Неге біз білмейміз дейсіз ғой? Сол неге білмейді қалық? Сол үшінде мен сол режимшізін білдіріп атырым. Жақсы, бұл режимшіңіз орынды онда, мұны біз қабылдайық. Және де бір арнайы осы соғысты көргендерді, олардың бала шағасын студияға шақыртайық, дұрыс па? Дұрыс айтасыз, шақыртқан өте дұрыс болады. Бізге келсе ма, Жаңағысын шақырдым болып кеттік. Жоқ, неге бұл енді қазір соғыс жоқ қой енді, тәжік ауған соғысы. Менің түсінігімде ол жақта қазір соғыс болып жатқан жоқ. Және де қазақ солдаттар ол жерде қазір қазір жоқ. Дәл қазіргі сәтте тарих қой, оған не сол бозақтарды еске алайық, иә? Оны енді бір басқа бағдарламада айтайық. Бүгін біз мерекеге келіп отырмыз. Ал да мереке тосын. Иә, сіздер шақырғаннан кейін біз мерекемен құттықтап осы бүгінгі студия шақырғандарыңызға көп-көп рахмет айтқымыз келеді. Осы қоғамдық бірлестіктің атынан, осы тәжік ауған ардагерлерінің атынан. Сол үшін де мерекеміз құтты болсын, шаңырағымызға береке берсін. Ардагерлеріміз асында әрқашанда осындай медальдарын, мемлекетіміз әрқашанда ардагер дәріптесе, ол өскелең ұрпақ қой. Кешегі елбасымыз айтқандай, 19 жыл, ол жастар жылы деп. Сол үшін де бір сұрақ қойым кетсіге. Жаңа әңгіменің арасында соғыс болмай-ақ әскерден қашып жүрген жастар деп кішкене ренішіңізді білдіріп қалдыңыз. Қазіргі жастардың әскерге деген ұмтылысына көңіліңіз тола ма өзіңіздің? Қазіргі сәтте жағдай өте керемет қой әскердің. Өте керемет. Барып бір жылдық. Біз кезінде 2 жылдықта болдық өзі басымыз. Бірақ қазіргі жағдайда қазір менюмен тамақ жет. Менюмен? Иә. Сол үшін де әскерге бару керек жастар, ата-аналар жіберу керек. Біздің елдің қорғанымызды. Қорықпау керек. Неден қорқады? Ол ажал келетін болса, үйде сандықтың ішінде жатсаң да ажал келеді ғой. Сол үшін де ер әрқашанда отан отбасынан басталады деп, отанды қорғау үшін әрқашанда армияға, әскерге қатарына қорықпау керек. Сіздер бізді қорғамасаңыздар, бізді кім қорғайды? Әрине. Ал, мінекей. Инстаграмдағылар қорғай ма не дейсіз? Анда соғыста көрдіңіз ғой кәдімгідей, қан көрдіңіз, адам аттыңыз. Жоқ, енді олай, ондайды айта бермей-ақ қойық, мереке болғанай. Бізге енді қысық шынымен де, соғыс түгіл армияға барып көрмеген адамдарға ол. Алмас барам деп қанша айтқан, алмас қоған қойған. Алмас қатты білгісі келсе, үйіне шақырсын бір табақ етмен. Қымызымен жаңар қаныңыз. Ауыза шарға шақырыңыз, барамыз. Бәрекелді, Мұқтар аға, сіздің көңіліңіз қалай қазіргі жастарға? Енді қазіргі таңда жастарға мен қызмет барысында кезінде оқу орталығында басқардым. Шын айтсам, енді қазіргі жастарға толық көңілім тола қоймайды. Неге десеңіз, өзімде әскери қызметінде өзім 15 жастан бастағам. Кезінде ұлттық кадрларды дайындау бағдарлау барысында қазіргі Қарағанды қаласындағы әскери мектепті тәмамдағам 87-90 жылы. Арғарай ол кезде разнарядка деген болған, сол разнарядкамен Ресейде оқыдым. Ол аса арманым, өзім бірінші сыныптан шекара аумағында туып өскеннен кейін шекарашыны көрдім бірінші сыныптан, сонда мен шекарашы болам деп армандағам. Сол көкейімнен кетпей, қайтсем де мен шекарашы болам деп, ол оқудан өз... Шекарашылар сізге несімен ұнайтын? Шекарашылар мен енді басқа әскерлерге енді ешқандай ренжіткім келмейді, енді оларды ренжіткім келмейді. Бала кезіңіздегі әңгімен айтып отырсыз қой қазір. Шекарашылар мен нағыз енді отан алдындағы шебінде қызмет атқарған сонген әсіресе мына бізде жасыл фуражка деп аталады ғой. Фуражкамыздың ең символымыз ішкі әскерлердің күрең береттері, десантшылардың көк береттері, біздің жасыл фуражкамыз бар. Соған әсіресе соңын... Киіміне қызықтыңыз ғой бірінші? Жоқ, киімін емес. Ең басты отан алдындағы қызметті, ең нағыз алдыңғы шепте қызмет атқарып жүрген. Қалада емес, нағыз шекарада қиын қыстау жүрген. Елдің шетінде. Елдің шетінде. Елдің өтінде. Қазақстанның кәдімгі бітетін жерінде тұрады ғой. Сол себептен... Соған қызықтыңыз. Рух қой ол деген. Сонымен өзім әскерде қызмет еттім. Ал әскери солдатта болдым өзім. Сонда қазіргі жастар сонда сіздің баяғы кезіңіздегіден әлдеқайда әлсіздеу дейсіз? Жоқ, енді қазіргі жастарды ше, біз қаралай бермейік барлығына топырақ. Жоқ, әрине. Біз қазір, құдайға шүкір, осы 7 мамыр мерекесіне қарай біз көптеген мектептерге барып, қазір құдайға шүкір осы қоғамдық бірлестіктің 2013-тен бері ашылғалы бері қанша осы патриоттық жұмыстер жасап жатырмыз, өткізіп жатырмыз. Кеше осы бүгінгі, осы биылғы таңдағы мерекені айтсақ, біз кеше бір күннің өзінде 4 мереке іс-шара өткіздік. Бір күннің ішінде. Сол ішінде мектептің аралығындағы қыздар қандай аяғын алып тұрып шагат еткен кезде біз армияға барып үйренгенбіз, әскерге барып, әскер қатарында өтіргенбіз. А қазіргі оқу орындарында кадет сыныптары қандай керемет, өздерінің маршировкасымен әнін қандай келтіріп айтып жатыр. Сол ішінде ол бір керемет. Сол үшін де жастарды бір қаралай білмей-ақ қояй. Қарламаса қарламаймыз. Ағатай, ана медальдарыңыздың енді қай-қайсында еңбекпен, термен, қанмен алдыңыз о, ең ыстығы қайсы өзіңізге? Енді ең ыстығы қымбаты. Ең шекара әскерлерінің өздігі бірінші сыныптағы де сол тажы қойған шекарасында қызмет атқару барысында алдым осы. Отан қорғаушылардың өзге елдер қай күні тойлайды? Мысалы, Ресейде бұл мейрамды 23-ші ақпанда атап өтеді. Австралиялықтар 25-ші сәуірде тойласа? Болгарияда отан қорғаушылар күні кеше өтіп кетті. Ал АқШ 16 мамырда, Испанияда 12 қазан, 4 маусымда финляндиялықтар әскери борышын өтегендерді құттықтайды. Қытай, Бразилия, Польшада бұл күн тамыз айларында тойланатын көрінеді. Ал құрметті көрермен, біздің соңғы 5 минуттай ғана уақытымыз бар. Енді әрине бүгін мереке. Мен жаңа бұл сұрақты жарнама кезінде де қойдым. Сіздерде бір ностальгиялық сезім, яғни бір сағыныш бар сияқты. Сол тәжік жеріне қайта барғыларыңыз келетін сияқты. Әлде мен қателесем бе? Жүрген жерлерді көріп, жортып жүрген. Балалы шаққа бір оралып қайтсақ па дейміз да, біз ол кездегі сол кезде барған кезде біз 18-19 жастағы ештеңені өлемейтін жас едік та біз ол кезде. Мінекей, армия қатарында, әскер қатарында. Сол үшін де неге барып сол тастарға барып көріп қайтпасқа. Жаңағы кішкентай бала кезінде қазір бізде қазақта бір салт дәстүр бар ғой. Кішкентай құмда аунап жүріп, барып құмға аунап қайтсам қалай болады деген сияқты. Сол сияқты бізде барып көріп қайтсақ па. Біздің жаңағы қайтыс болған 17 сарбазымыздың піші қабір шатқалындағы қойылған мысалы, Душанбеде бізді ескерткіш қойылған. Соны неге барып, басына тағзым етіп барып, көріп қайтпасқа. Сіздерше, микрофон. Ауа, баңғар. Етік әкеу, мейрамдарыңыз құтты болсын, жауынгер болып, етік әкеу жіберген міндеттеріңіз атқарып келдіңіздер. Енді біздің өсіп келе жатқан сарбаздарымыз, азаматтарымыз, еркек баладарымыз сондай сіздер сияқты сіздерден үлгі алып, мықты азамат болсын. Дендеріңіз сау болсын, ылғи ойын күлкіден айырмасын. Рахмет. Мереке құтты болсын. Айтып отырмызға, елімізде әйтеуір тыныштық болсын, шыны керек. Және Оліхан айтып отырсыз ғой, сол жерде сағыныш бар ма, ностальгия ма деп. Сондай сағынышпен айтасыздар өткен әңгімені. Енді сол күнді күтеміз, соған барсақ деп. Мысалы, мен өзім 2011 жылы және Сирияға, Ауғанстанға, осы посольствоға неткен кезде, шекара қызметінен жібереміз деп неткен кезде, мен тізімге 2 рет рапорт жаздым 2 жыл бойы. Кіремін деп? Иә. Сол жерге барам деп өз еркіммен де рапорт жаздым 2 рет. Мен әлі де шекарашымын ғой қазір. Қызметтемін. Сондықтан бір жаңағы отан үшін, ерлік үшін деген менде әлі де жүрегімде жазылған, әлі де соған барым кеп тұрады. Жақсы жігіттер, алыңыздар микрофонды, енді келдіңіздер, айта отырыңыздар. Иә, сезімдеріңізбен бөлісіңіздер. Бүгін баршыңызды мерекемен құттықтаймын. Ләйлә ханым жаңа сұрақ қойыпсыз, барыңыз сағыныш. Иә, сондай бір сағыныш бар. Мұрат ағамыз айтқандай, ол кезде 18-19 жастағы. Жас баламыз, қазір қарап тұрсан, әңгілерімізге 18-19 жастағы. Бала ғой. Бала. Қазір оларға соғысқа барасың ба, десе бармайды шықын? Иә, бармайды. Өйткені, осындай бағдармаларды айтып отса, ой ба, анда соғысып атыр, анда қырып атыр, армияда өлтіріп атыр десе. Жоқ. Солай қорқып отса әрине бармайды. Бірақ біз ардагерлер патриоттық сезімді оятамыз деп не бір шаралар өткізіп отырмыз. Дұрыс аға. Жігіттер жалғасыңдар. Иә, ойыңызды. Бүгінгі мейрам құтты болсын. Осы күнге осы жерде жарқырап отырған себебіміз әке-шешемізге рахмет. Ата-аналар да келіп отыр. Әскерге баламды жібермеймін деген ата-аналарға айтарым. Әскерге жіберіңіздер балдарыңызды. Әскер отан отбасынан басталады дейді. Отбасында қандай тәрбие алды, соны отан алдында борышында көрсетеді. Енді ол жерде біз тәжік ауған жеріне 2-ні 1-ін жіберген жоқ, іріктеп алды. Мықтыларды. Қазақстанның шекарасында 6 отряд бар Қытай жағында. Күршім, Маханшы, Жаркент, Чүнжа, Талдырғын жақта, соның кейін Зайсан бар, соның кейін жаңа сіз сол жеткен балаңыз Жаркент, сол 6 отрядтан 30-30 баладан шығарады, әр отрядтан сол 30 баланы дайындайды. 50 баланы дайындайды, соның ішінде 30 бала керек. Сол іріктеліп барған жігіттердің қатарындамыз. Жалпы қазақтың жігіттері, орысшалап айтқанда, выносливость жақсы, шыдамды бар да. Бәрекелді. Қазақтың жігіттері өте шыдамды. Құрметті көрермен, біз осымен хабарымыз аяқтауға рұқсат етіңіздер. Өйткені біз тікелей эфирдеміз ғой. Мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Жігіттер, сіздердің мерекелеріңіз, сіздердің бүгін нағыз тойлайтын мереке. Сондықтан бізді тамашалап отырған барлық қымбатты көрермендер, осы сенбіде 20 миллионнан жоғары супер бинго кепілді түрде ойнатылатын болады. Телебинго лотереясына қатысып, бақтарыңыз сынап көріңіздер. Кім білет, мүмкін сәттілік сізге де жолдас болуы. Билеттерді сату орындары мен амалдар жайлы толық ақпарат s-жұлдыз.kz сайтында. Ал біз ертеңгеден қошасамыз. Сау болыңыздар.